Өңіріміздегі этностардың тілі мен мәдениетін дәріптеу мақсатындағы шараға келушілердің қарасы көп. Мерекелік концертті тамашалауға облыс әкімінің орынбасары Ұласбек Сәдібеков бастаған бір топ халық қалаулылары да келді. Оның ішінде ежелден диқаншылықты кәсіп етіп, өңіріміздің аграрлы әлеуетін арттыруда өзбек этносы сүбелі үлес қосып келеді. Бүгінгі күні барша халыққа құпиген болған оңтүстік Қазақстанда жарты миллионға жуық өзбек этносының өкілдері тұрады. Өзбек мәдени бірлестігі 1989 жылы Шымкентте қалалық орталық ретінде ашылған. Ал 1992 жылы оның мәртебесі арттырылып, облыстық өзбек этномәдени бірлестігі болып қайта құрылды. Осы жылдар ішінде аталған бірлестік ел бірлігін бекемдеу, қоғамдық келісімді сақтау бағытында жемісті жұмыс істеп, талай талантты дарынды азаматтардың қалыптасуына себепші болды. Өзбек этносының түрлі саладағы мамандарының бұл күні еңбегі ескерілді. Оларға оңтүстік Қазақстан облысы Қазақстан халқы ассамблеясы мен облыс әкімінің алғыс хаты табысталды. Айта кетейік, облысымызда 100-ден астам өзге ұлт диаспоралары өмір сүреді. Бүгінде 20 этномәдени бірлестік аудан қалаларда 51 бөлімшесі тұрақты қызмет жасауда. Өзге ұлт өкілдерінің мәдениетін сақтауда 11 жексенбілік мектепте жұмыс істейді. Сондай-ақ 15 өзбек мектебі болса, көрмеге осы білім ұяларының озық еңбектері қойылған. Қазіргі өзбек әдебиетінің 4 ұлы тұлғасы Еркін Вахидов, Абдул Арипов, Өткір Хашимов және Тахир Маликтің өмір баяны, олардың сол өзбек әдебиеті қосқан үлесі, дамуына туралы біз бүгін дайындадық көрме. Қазақстанымыз жайрайды, яшнайды, халқымыз күнден күнге жақсы жасайды. Бүгін мына өзбек мәдениет, өзбек халқының мәдениетін, ұрф-адатларын уақыт болып отырмыз. Хамма халықтарым бірге мына бұл жерде байрамда. Хамиша мына шундай байрамдар ватанымызды, халқымызды тәрк етмесін. Хамиша мана шундай яхшы күнләрдә яшәш. Худай мана шу фараван хаят, мана шу мусафа асман, тинчлектә яшәш. Аллаһым насип итсен. Алла яр булсын, тирләр мәдәткәр булсын. Ватанымыз Казахстан яшнасын, яйрасын. Жарты миллионға жуық өзбек этносы еліміздегі өзге де ұлт өкілдерімен тату тәтті ғұмыр кешіп келеді. Бүгінгі шара мен алтын күз көрмесі ұлтаралық қатынастың мызғымас беріктігін тағы бір дәлелдей түскендей. Мөлдір Кенжебай, Антон Семенов, Нар Ньюс.